Кәсіпорындар өндіріс көлемі төмендесе де жұмыс орындарын сақтауы тиіс деп қатаң тапсырды елбасы. Қарағанды облысының шет ауданындағы өндіріс орындарының басшылары жұмысшыларға барынша қолдау көрсетпек. Осындағы тұрақты жұмыс істеп тұрған 11 ірі кәсіпорынның бірі Крамц кварцит серіктестігінде тілшіміз болды. Бұл кәсіпорын еліміздегі металлургиялық комбинаттарды қажетті кварцитпен қамтамасыз етіп отыр. Яғни өндіріске отандық шикізат жеткізеді. Өткен жылы фабрика 170 мың текше метр өнім өндірген. Мамандардың айтуынша, бұл кеніште әлі кемінде 30 жылға жететін қор бар. Сондықтан шет өңірінің жұрты өндірістің әлі талай игілігін көретін болады. Біздің өндіретін кварцымыздың сапасы өте жоғары, сондықтан оған сұраныс та көп. Әрине, бәсекелестер жоқ емес, бірақ біз сапамен ұтамыз. Жұмысшыларды қысқарту дегенді ойлаған емеспіз. Елбасының үкімет отырысында берген тапсырмасы бойынша жұмыс орындарын сақтап қаламыз. Виктор Яковенко осы кеніштен ең алғаш өнім алғандардың бірі. Еңбек еткеніне 20 жылдан асыпты. Қазір баласы да осында экскаватор машинисті болып жұмыс істейді. Елдегі индустрияға көңіл бөлініп, білікті кәсіп иелері бағалана бастаған шақты ескеріп, ұлын жастайынан баулыған. Работаем, трудимся. Тынбай еңбек етеміз. Бізде қалай жұмыс істесең, соған қарай айлығың да жақсы болады. Ұжымдағы азаматтар еңбекқор әрі тату. Елімізде осындай кәсіпорындар тұрақты жұмыс істеп тұрса, экономикамыз да жақсы болады. Еңбек бар жерде қашанда береке, салтанат құрады. Шет ауданының жер қойнауы табиғи қазба байлыққа толы. Қазір мұнда мамандар геологиялық барлау жұмыстарын жүргізуде. 2017 жылға дейін жаңадан 12 кеніш ашылмақшы. Мысалы, ірі бізде жаңағы жобалардан 500 адамға дейін мысалы біреуінде жұмыс орны ашылады деп отырмыз. Азы дегенде кемі дегенде 70-80 жұмыс орындары ашылады деп отырмыз. Енді бұл жерде орташа есеппен 1,5-2,000 жұмыс орны ашылады деген жоспар. Крамц кварцит кәсіпорны әлеуметтік жауапкершіліктен де ешқашан жалтарған емес. Өткен жылы 3000 тонна қиыршық тас жөнелтіп жол жөндеуге атсалысқан. Әкімдікпен арадағы келісімшарт негізінде Қарағанды Жезқазған арасындағы тас жолда кәсіпорынның үнемі бақылауында. Руслан Нұрлыұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.